Assalamu alaikum, kurmetti telekörermen. Eferde aylardın sultanı Ramazan xabarı. Bugün bizim taqırbamız konaq kelse kut keler deb atalады. Şıntuayında Ramazan nağız konaq kütuge arnalgan ay. Sebebi bul künnün, bul aydın, ər künnün keşkisin biz ağız aşar berip konaq şaqırıp jatamız, konaq kütüp jatamız. Al jalpı konaq kütü, konaq jaylılık bul atı dəstürümüzden kalgan asıl dinimizden koynağında tunup jatkan tamasha bir kasiyetimiz, tamasha bir dünyamız ardaqtağayın. Kürmet telekörürmendir, biz bugünkü bir saatte, aldağı bir saatte osa konaq jayılıq, konaq kütüden alebi, Paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem'nin konaq kütüvi, jäne babalarımızdın osa konaq kütü meselesine, konaq jayılıqqa kanşalıkta mən bergendigi jayında əngime örbitpekpiz. Bugün bizden telefon, studiyamızın telefonları 313-18-24, 313-18-25. Biz tikeli eferdemiz. Koyar savallarınız bolsa, aytar pikirleriniz bolsa, bizge xabarlasıñızdar. Almaty qalasının kodu 727. Aldımen studiyamızın konaqtarımen tanıs bolıñızdar. Muhtar Əbsamatov, Almaty oblısı, Ile Audanının bas imamı. Ardaq Nazarov, Әлем чемпионы. Assalamu alaikum, studiyamızğa hoş geldiñizdar. Ramazan ayı kutlu bolsun. Rahmet. Anemne degen şey, közü aşıp jumğanşa Ramazan ayının sonu 10 gündeginde, 10 gündegide kelip kaldı. Jalpı, Muhtar ağa, Ramazan ayı kalay ötüp jatır? Bismillah, elhamdülillah, assalatu ala rasulillahi amma ba'd. Eñ birinşi osı, teledelardın aldında oturgan köpşilikte osı Ramazan ayımen kututtağım keled. Allah tağala köpşilik qavımının ustağan orazasın, duğa tileklerin kabul etsin. Oraza'dan oraza'a manıqta kelimiz nasip etsin. Buna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisi var. Kaşan Ramazan ayının sonu kündörü bolgan kezde bükül köktegi periştelerin barlığı jılaydı deydi. Sonda Allah Ta'ala olardan bile tura sıraydı. Sender nege jılap atısındar? Kanday kayğıga jılap atısındar? Dese Ümmeti Muhammed'ten Ramazan'a ötüp bara jatır. Budan ülken kayğı barma dep. Ramazan ayının şıkıp ketun ülken bir kayğıga tengegen. Demek ökünüştü bırak vaqt özünün Allah'tan Allah degенмен de Ramazan biyıl elдин амандыгында, жұрттың тынчтыгында Кудайга шүкүр өтүп жатыр. Иә, Аллага шүкүр. Құрметті телекөрермендер, біздің студиямыздың тағы бір қонағы Ардақ Назаров, Әлем Fighters спорт клубының директоры, Панкратионнан әлем чемпионы. Мінекі Ардағаға студиямызға хош келдіңіз. Өзіңіз Ramazan айын қалай қарсы алдыңыз, қалай өткіздіңіз? Қалай болып жатыр жалпы қазір? Assalamu alaikum, rahmatullah, barakatuh, qadirli ağayın tuğustar, kugündir ekranın altında oturgan jamaat, oraza ustaushı, her bir muslimandar, kazak eli, bugünkü jalpı Ramazan ayındağı barlıq orazalarınız qabıl bolsun. Allah tağala orazalarınız qabıl alıp, özünün jaña oraza ustağan pendenin iki quanışı bolat deydi. Onun biri osı dünyede ağız aşqanda quanısa, ekinşisi erteñ Rabbısın alına tuğanda quanıp turganda quanat deydi. Sonuqtan her bir osı oraza ustaushı pendelerge ертең Алла Тааланың алдында үлкен қуанышқа жетуімізді бәрімізге нәсіп етсін. Өйткені бұл дүниеге қуаныш пен ол дүниедегі қуанышты салыстыруға болмайды. Сондықтан Алла Таала сол әрбір мұсылманға, әрбір қазақтың жүрегіне сондай қуаныш сыйлағым дегім келеді. Шынайы жүрегімнен ораза енді берекелі ай, бұл мерекелі ай. Шын мәнінде Аллаға шүкіршілік етеміз. Алла Тааланың жақсылығы осындайға жеткізген еліміз тыныш, жаңағы бейбітшілік. Сол жақсылықтың арқасында, таштың арқасында намазымызды оқып, мешітке барып, тарауымызды оқып, жаңа оразамызды ұстап, былайша айтқанда уайым-уайықсыз өмір сүріп жатырмыз деп айтуға болады. Бұл да Алла Тағаланың жақсылығы. Сондықтан жылдан жылға ораза ұстаған пенділер көбеюде. Тіпті біздің елбасымыздың өзі ауыз ашар береді жыл сайын. Министрлер ауыз ашар береді, депутаттар, әрбір мекеме басшылары, оның барлығы біздің асыл дінімізге деген көзқарастың түзулігі. Сондықтан осындай бір жақсылықтар жалғасып, жаңағы шынайы дінімізді, дәстүрлі дінімізді ұстанатын азаматтар көбейіп, жалпы халықтың жүрегінде осындай Аллаға деген мейірімділігі, Аллаға деген жаңағы оның парыздарына деген жаңағы ыждақаттылық артатын болса, Алла Тағала да ол мемлекеттің көсегесін көгертеді, өркенін өсіреді, болашағы қайырылады дегім келеді. Бұдан өз басым өте қуаныштымын. Қуана қарсы аламыз жаңағы бізде міне айтып ауыз жұмғанша 20-ші күнге жетті мысалы қарасаңыз, соңғы 10 күндігі одан да аз күн қалды.
Şimdi bunday bereket eşkaşan bolmaydı. Mesela orazadan çıkan kezde bir dalada aylada kalıp bağın siyahtı kükeşesin. Bu alanın nıgımeti. Sonundan osu kişkente ayına vaxt bolsa da osu bir aydın özünün jaksılıkka özümüş, ahiretmiş için paydalansak bunun sağlamı ol degen söz. Muhammedjan ağamızın bir sözü var et. Mana bäygede bäyge kança alaman bäygede jañağa özünün kurktar var goy. Sol şeñberden soñğı şeñberge kelgen kezde kamşını basıp сондай бір жаңағы жылдамдық қосатын кез дейді. Сол сияқты бұл Рамазан айының соңғы 10 күндігінде сондай бір құлшылығымызға құлшылық қосып барынша күш салатын кезіміз деп айтқан еді. Рахмет, келгендеріңізге Алла разы болсын. Енді мына бүгінгі тақырыбымызды қонақ жайлылық жалпы қонақ келсе күткелер деп алып жатырмыз ғой. Жалпы енді қазаққа қонақ жайлылық, қонақ күту жайында айту ол артық әрине. Біздің қазақ онсыз да қонақ жай халықпыз. Біз қонақ күтудің әлдеқайда жоғары көрсеткіштерін жасаған халықпыз. Бірақ енді осы ең алдымен мұхтараға алдымен осы қонақ жайлылық туралы бір ауыз айтсаңыз, одан кейін біздің мына Орал қаласынан қосылатын тікелей қосылымға шығатын бауырларымыз бар. Сол кісілермен бір сұхбаттасып аламыз. Ары қарай сұхбатымызды жалғастырамыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның көркем хадисі бар. Пайғамбарымыз айтады: "Ман амана биллахи вал йаумил ахир фалиукрим зойфаху" дейді. Кімде кім Аллаға иман келтірген болса, қиямет күніне иман келтірген болса, ол адам қонағын күтсін дейді пайғамбарымыз. Және тағы бір хадисі бар. Қонақ өзі келген үйге 10 ырысқы несібесімен келеді де, біреуін өзі алып кетеді, яғни өзі ішіп жеп кетеді, қалған 9-ын сол шаңғараққа қалдырып кетеді дейді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның қонақ күтуге, қонақ күтудің маңызына, оның үлкен бір діннің алдында, шариғаттың алдында үлкен сауапқа ие болатындығына пайғамбарымыз осы хадистер арқылы меңзейді. Мына бисмилласын бастадық, Аллаға шүкір. Енді бізден жаңа тікелей қосылымға күтіп тұрған бауырларымызды бірден сұхбатқа шығып алайық. Алтынбек бауырымыз сонау Орал қаласынан қазір сол жақтың мешіт жамағатын жинап, бүкіл Қазақстанға Асларна телеарнасының атынан тікелей қосылымға шығып сәлемін жолдамақшы. Ендеше Орал қаласымен қосайық. Ассалаумағалейкум Алтынбек. Ассалаумағалейкум қадірменді телекөрермендер. Біз дәл қазір Орал қаласынан тікелей қосылымға шығып отырмыз. Бұл Орал қаласы Батыс Қазақстан облысының орталығы, ірі темір жол станциясы, Жайық өзенінің порты, әуе жолдарының торабы болған, кеше мен бүгінде жалғап тұрған тарихи қаламыз. Ал енді біздің мына тұрған жеріміз халықты имандылыққа шақырып, бірлікке шақырып, имандылыққа үйітіп жүрген имандылық ордасы Ақ мешіт. Сәнмен салтанаты жарасқан бұл мешіт осы қаланың ең көрікті мешіттерінің бірі. Ал менің қасымда тұрған қонақтар осы Батыс Қазақстан облысының өкіл имамы Руслан Султанов ағамыз және аты қазаққа мәшһүр Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, халықаралық Алаш сыйлығының иегері ақын Ақштап Бақтыгереев апамыз. Сондай-ақ осы мешіттің жамағаты, осы қаланың тұрғыны және ақсақалдар алқасының мүшесі атамыз Наурызбай ес болсынұлы. Міне, бүгін біз Оралдамыз. Енді Оралдың жаңалығын сіздерге таратамыз. Ең алғашқы сұрақты Руслан аға өзіңізге қойсам, жалпы Батыс Қазақстан облысындағы имани ахуал қандай? Қанша мешіт, қанша медресе бар? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті Қазақстан тұрғындары. Расында Ақжайық өңірінде 43-тен астам мешітіміз бар. Орал қаласында Атырау және де мына көрші Маңғыстау облыстарына қарасты үлкен медресеміз бар. Құдайға шүкір күннен күнге тағы да екі мешітіміз салыну үстінде. Алла қосса күннен күнге біздің биылғы қасиетті ұлық болған Рамазан айы баршамызға мүбәрәк болсын. Биылғы Рамазан айында жастардың осы ораза ұстауға ниеті жоғары деңгейлі. Былтырға қарағанда биыл біз ниеттеп отырмыз 50 мыңнан астам адамға ауыз ашар беруге ниеттеп отырмыз облыстық деңгейде. Яғни Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлының біздерге берген тапсырмаларын жоғары деңгейлі орындап, қасиетті Рамазан айы биыл қайырымдылыққа толы болып жатыр. Соның ішіндегі біздің мемлекетіміздің болашағы жас буын балалар болғандықтан, жастарға да біз жоғары деңгейлі әр Рамазан айында әр күндік шараларды жоғары деңгейлі өткізіп жатырмыз. Сол себепті мына биыл бізде ораза ұстауға шын жүректен
Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына алғыс білдіреміз. Себебі биыл бізде былтыр болмаған 5 қари, яғни 1 қари Мысыр елінен, 4 қари Түркия елінен келіп, қаланың ортасында орталық 3 мешітінде және 2 аудандық орталық мешіттерінде хатым Құран түсірілуде. Жақсы, рахмет. Енді қарилардың болғаны, хатым Құран түсіргені, тарауық намазының оқылғаны әрине бұл Рамазан айының бір көркі, берекесі деуге болатын шығар. Ал енді Ақұштақ апа, жалпы ақындар нағыз халықтың тәрбиешісі, өзінің өлең жырларында халықты, жастарды ізгілікке шақыруда өте белсенді. Міне, өзіңіз ақындардың белді өкілі ретінде осы имандылыққа шақыруда ақындардың рөлінің қандай екенін өз аузыңызбен айтып берсеңіз. Өте орынды. Біз сонау Қажы Құнанбайдың Ибрагим атты Абай ақынды жаттап өскен ұрпақпыз. Қазірде солай боларға керек. Ақын Құдайдың бары да рас, сөзі де рас, өзі де рас. Ендеше оның үстіне біз күні кеше революциядан бұрынғы тәрбие алған, ислам дінін білген қарт әже көрдік, ата көрдік. Олар бізге Бисмилла рахман рахимін де қай кезде айтатынын, Илахи ла илалла Мухаммед расулалланы қай кезде айтатынын бәрін құлағымызға құйып кеткен. Сондықтан бүгін Рамазан айында мен сол дінге қайта оралып, осындай ораза ұстаған жастарды көргенде қуанам. Олардың әсіресе бүгінгі заманы сауаты бола тұра, бұрынғы ата-баба салтында ұстағаны бүгін бізге қажет. Ол біздің рухани жаңғыруымыздың ішінде де бар. Себебі адам Құдайдан қорқу керек, бірдеңеге сену керек, адамды сыйлау керек, ұялу керек. Міне осы тәрбиенің бәрі, инабаттың бәрі осы біздің дінде. Оның ешқандай артық кетпесе пайдасы зор. Адам тәрбиелеуде. Міне осы тұрғыдан мен бүгін осы мұсылмандық жолды дұрыс, кәдімгі сауатты таңдаған жастардың ораза ұстағанына қуанам. Мен барлығыңызды Рамазан айында осы тілеген тілектеріңіз қабыл болса екен, осы ұрпағымыз иманды болса екен, сауатты салауатты болса екен, Құдай жолынан таймайтын бір адамды азғырмайтын, адамды күнәға батырмайтын болып өссе екен. Бұл бізге осындай жолды бағыттап отқан Рамазан айы, бұл өте орынды нәрсе. Мен барлық мұсылмандарды осы оразайымен құттықтайым. Тілектеріңіз қабыл болсын дейім. Айналайындар, тілектеріңізді берсін Құдай. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын, аспанымыз ашық болсын, келер ұрпақ иманды, салауатты, қайырымды болсын. Мен соған тілекшімін. Ал ақынның қашанда жазатыны осы ғой. Біз дәл қазір Орал қаласынан тікелей қосылымды көрдік. Енді ауа райына байланысты, техникалық ақауларға байланысты сәл үзіліс болды. Айып етпеңіздер. Бүгінгі біздің айлардың Сұлтаны Рамазан атты тікелей эфиріміздің тақырыбы «Қонақ келсе, құт келер» деп аталады. Жалпы осы тақырыпқа байланысты, Рамазан айына байланысты қояр сұрақтарыңыз болса, тікелей эфирімізден хабарласуларыңызға болады. Ендеше Ардақ аға, келесі сұрақты өзіңізден қойсақ, жалпы қазақ қонақжай халық. Біз қонақжайлығымызбен танылғанбыз, қонақжайлығымызбен осы уақытқа дейінгі өзіміздің орнымызды қалыптастырып алып қойғанбыз. Ал енді жалпы дәл қазіргі уақытта бұрынғы бабаларымызбен бабаларымыздың қонақжайлығы мен қазіргі біздің осы қонаққа деген, қонақ күтуге деген ықыласымыз қаншалықты? Мына Алмас Алматов деген ағамыз бар, жырау кісі. Сол кісінің әкесі Нұрмахан деген кісінің сол кішкентай бала Алмас қайтып отыратын сөзі бар екен. Шырағым дейді, қонақ үш көп бөлінеді дейді. Той қонағы деген болады, қой қонағы деген болады және ой қонағы деген болады деп. Той қонағы деген қонақ болады, шырағым ол жаңағы қожекенің үйінде бір ас беріліпті, тойдан ауыз тиейік, соны сарқытынан жейік деп ертесі күні келіп жаңағы бір бауырсағынан ауыз тисе, қожекенің тойының сарқытынан ауыз тидік деп риза болып атасын беріп кете барады. Бұны той қонағы дейміз шырағым. Екінші бір қонақ болады, оны қой қонағы дейміз. Ол арнайы келеді. Оған жаңағы қойыңды сойып, ақпасыңды батасын беріп,
кәдеңді жілеген тартып басын беріп, жа төрінде отырып қарсаласың шырағым. Ол да жаңағы қойын жеп, сыбағасын жегеннен кейін, ол да батасын беріп, жаңағы ақыласымен кете барады. Оны қойғанаға дейміз шырағым. Үшінші бір қонақ болады дейді. Бұл бұны ойғанаға дейміз. Бұл үлкен боқ білет, бұл кіші боқ білет, бұл жас боқ білет, бұл қазір боқ білет дейді екен. Шырағым соған еге бол. Егер соған еге болсаң, сенің балаларыңның да өзіңнің де алатының осының ішінде дейді екен. Сонда қалай деген кезде біз кезінде жаңағы әкпеміз айтты ғой. Совет үкіметіне дейінгі ақсақалдар мен әжелердің жаңағы несін көріп өстіп, Совет үкіметінің алдындағы тәрбие көрген біздің бабаларымыздың соңы 90-шы жылдарға жетіп қайтыс болды. Соған дейін ақсақалдар кәдімгі діндеріне берік, кәлимасы аузында, шапаны бөркі басында, кәдімгі астапыралла, астапыралла деп отыратын біз аталарымызды көрдік жаңағы. Діні, тәрбиесі өзіне сіңген. Сондан бір ақсақалдар үйімізге келеді дейді. Сонда бағанағы келген үшінші ой қонағына сенің қойыңда, бағана тойдан қалған сарқытында керек емес дейді. Ол саған келіп, жақсы әңгіме айтып, жақсылыққа шақырып, жаманнан қайтарып, сөйтіп кетуге келеді дейді. Сонда соған неге бол шырағым? Сенің үлесің соның ішінде дейді екен. Сонда қарап отырсаңыз, бұл қонақ түшке бөлген бұл кісілер. Бағанағы той қонағы, қой қонағы, қой қонағы деп. Ал енді тағы бір қонақ бар, оны құдай қонақ дейміз. Жалпы біз қонақ шақырған кезде арнайы шақырамыз, арнайы шақырған кезде арнайы дайындаламыз, арнайы жаңағы тамақтарын аламыз, үйімізді жинаймыз, тазалаймыз, оны құрметтейміз деген сияқты, сөйтіп оны қыласын батасын алып дайындаламыз. Ал енді жасырын келетін жағы бір ғайыптан келетін қонақ ғайып дейді ғой қазақ. Ғайыптан келетін жаңа біреу жолда қалуы мүмкін, біреу жаңағы басқа жақпен келуі мүмкін, сонда бұны құдайы қонақ дейді. Жалпы бұл құдайы қонаққа еге болу керек. Бағанағы арнайы келген қонақ сияқты құдайы қонақтыңда ас түсіне түсіп оны қарсы алсаңыз, жалпы оның да жалпы шарапаты берекеті мол. Өйткені жаңағы Мұхтар ағам айтып өтті ғой, қонағы өзінің 10 ризығымен келіп 9-ын тастайды деп. Бұл сол қонақтың ризығы сіздің жаңағы отбасыңызға жазылған соның ішінде. Сондықтан жалпы қазақ қай кезде де өзінің қонақжайлығымен танылған кезінде біздің билеріміз де бабаларымызда да қазір әңгіме барысында айта отырамыз. Керемет Төле биге Тайгелдірдің келуі, жиен бажыраудың қонақ күтуі деген сияқты. Алла нәсіп етсе бағдарлама барысында жалғастырамыз. Әрине, рахмет аға. Енді Ардақ ағамыз қонақтың, жалпы қазақтың қонақтың жаңағы өзінің жаңа дәрежесінің қаншалықты екенін айтып өтіп кетті. Рахмет, Алла разы болсын. Енді жалпы бұл қазақтың қонақжайлығы осы қонақжай болуы, кең пейілді болуы, сондай-ақ осы жаңағы ақ жарқын болуы біздің мына исламдағы имани қасиеттерімізбен біте қайнасып жатқан дүние ме? Енді біздің қонақжайлығымыз, мына дархан даламыз секілді пейіліміздің кеңдігі, бұның барлығы бізге дінмен келген, мына мұсылманшылықпенен, имандылықпенен келген дүниелер, сондай бір асыл қасиеттер болып есептелінеді. Мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның хадисі бар: сендер дейді бәрбір істе асықпаңыздар, тек 5 істе асығатын болсаңыздар, ол пайғамбардың сүннетін орындаған болып есептелінесіздер дейді. Оның біріншісі жаңағы біреуге қарыз болсаңыз, қарыздан құтылуға асығыңыз, күнә жасасаңыз, тәубе етуге асығыңыз, намаздың уақытысы келсе оқуға асығыңыз, қызыңыз, ұлыңыз жер жетсе үйлендіріп, үйлі жәйлетуге асығыңыз, және соның ішінде ең маңыздысы қонақ келсе қонақтың жағдайын жасауға асығыңыз дейді. Бұл соншалықты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мән берген үлкен бір сауапқа ие болатын маңызды қонақ күтуге айтылған пайғамбарымыздың хадисі. Мынау өзіңіз білесіз, бұл қонақжайлық адамның жүрегіндегі жомарттылықтан басталатын нәрсе. Пайғамбарымыздың хадисі бар: сіздер садақа беру арқылы дүниелеріңізді көбейтіңіздер дейді. Мына садақаның да айтатын сөзі бар: менің сенің қолыңда тұрған кезде мен аз едім, мені беру арқылы сен көбейттің. Мен саған дұшпан едім, мені беру арқылы сен өзіңе дос еттің, деген осындай сөздері бар садақаның. А қонақтың да жаңаға келген кезде қонақпенен бірге сіздің үйіңізге құт береке, ырыс, Алланың мейірімі, Алланың рахмы келетіндігін біздің бабаларымыз о баста біліп, ең үлкен сондай мәнді, өзіңіз білесіз, қазақта өзі ішпейтін нәрсені қонағына беретіндігін осыдан, имандылықтан келген дүние. Рахмет аға. Біз әлі жалғастыра отырамыз. Дәл қазір бізге тікелей эфирден хабарласқан телекөрерменіміз бар екен. Сұрағын тыңдап алайық. Ассалаумағалейкум. Қандай сұрақ қояйын деп едіңіз? Сұрағыңызды қоя беріңіз.
Orada ustaçıp bozuk koysa, sonra da armayı bir tutunan olsa, sonra kaparatın kalay ödüydü, kaparat, aydınca kaparat doladı. Sosun kaparat kışla ödüydü olur, sonra getirdi, altısın kazası ödüydü var. Жақсы, рахмет. Енді біз қазір енді сұрақ түсіндік қой негізінен. Тақырып болмағанмен жалпы мына Рамазан айы болғаннан кейін біз қамтуымыз міндет біз, жауап берегенді түрде. Жалпы бұл кісінің айтуына қарағанда біле тұрып әдейі бұзып қойған секілді. Егер ораза ұстап жүрген кісі оразасын біле тұрып әдейі бұзып қоятын болса, онда ол кісі 60 күн каффарат ораза, оразаның жазасын ұстап береді. Яғни бұзған күнін санамағанда ары қарай оразасын ұстап жалғастырып Рамазан айы біткеннен кейін соны бұзғандығы үшін 60 күн оразаны ұстап беруге міндетті. Ал енді каффарат сұрап отыр, жаңағы фидия есебінде ауызашар беріп па, болмасам бір мескеннің қарын тойдыру арқылы ма, тағы да басқа қаражаттың жолыменен осы каффарат өтеуге болады ма? Бұл мүлдем ораза ұстауға шамасы келмейтін қарыған, болмасам айықпайтын ауруға душар болған кісілер үшін ғана арналынған нәрсе. Ал енді бойында күш құдіреті бар, шамасы жететін мұсылман адамға бұл каффарат жүрмейді. Сондықтан да өз денесіменен шын мәнде оразаның бүкіл шарттарын ұстай отырып, бұл кісі жазасын каффаратты 60 күн ұстап беруге міндетті. Сондай жағдай болған кезде. Жақсы, рахмет. Телекөрерменіміз. Бізге қазір режиссерларымыз хабарласып отыр. Жаңаға үзіліп кеткен Орал қаласынан қайтадан тікелей қосылайын деп жатыр екен. Ендеше қайтадан қосайық. Көрермендер, біз дәл қазір Орал қаласынан тікелей қосылымға шығып отырмыз. Ал енді осындағы Ақ мешіттің қасынан біз өзіміздің ізгі тілектерімізді арнасақ дейміз. Енді осы мешіттің бас имамы, Батыс Қазақстан облысының өкіл имамы Руслан Сұлтанов ағамыз өзінің осы Рамазандағы барша мұсылмандардың ұстаған оразаларының қабыл болсын деген ниетте бір құттықтау тілегін естісек дейміз. Бисмиллахиррахманиррахим. Қауле Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям. Пайғамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям хадис шарифінде айтылғандай, жын шайтан адам баласының қаны менен тарайды демекші. Сіздер аштықта аштық пенен оны тарылтыңдар демекші. Қанша халықтың осы ағапаларымыздың әже аталарымыздың, іні қарындастарымыздың ұстап отқан оразалары Алла тағала қабыл етсін. Мына бүгін биыл күннен күнге ораза ұстаушы қауым көбейіп келе жатыр. Алла тағала жүректеріне иман ұялатсын. Алла тағала еліміздің, елбасымызға, Алла тағала дінбасымызға зор денсаулық берсін. Биылғы ораза ерекше болды, себебі ұзақ болды. Сонда да бірақ сол ұстаушы, ниет білдіруші, біз 10,000-ға жуық бүктемелер таратқан боларымыз ол да жетпеді. Яғни біздің қала үшін ол өте нұр үстіне нұр. Жамағатымыз лық, тарауық намаздарына лық толды түнге қарамастан. Сол себепті сол қайырымды жомарт жандарымыз Алла разы болсын өз көліктерімен және де осы 20-30-ға жуық көліктеріміз тегін тасылды жамағатымызды. Сол себепті Алла тағала осындай қасиетті Рамазан айында берген садақаларының ізгі тілектері, ниеттері алдынан жарылқасын. Ләйімді тек қана екі дүниеде жүздерімізді жарық қылсын. Алла тағала дін үшін, Алланың разылығы үшін істеп жатқан қызметтерімізді оңынан көріп, Алла осы ахиретте соның жақсылығын берсін. Алла тағала елімізге тыныштық берсін. Алла тағала жаңадан келе жатқан жас бүлдіршін іні қарындастарымызға, Алла тағала ләйімді ата бабаларымыздың ұстанған дінін дұрыс ұстанып, ләйімді бөлінбей, адаспай еліміз үшін еліміздің аяулы ардақты ұл қыздар бола берсін. Әмин, рахмет. Алла разы болсын. Ал енді бір тілегіңізді қысқа нұсқа айтып өтсеңіз. Имандылыққа, ізгілікке бастайтын мынау Рамазан айындағы ораза ұстаған қауымға мен жақсылық тілеймін. Тілектеріңіз қабыл болсын. Мына ел тыныш, жұрт аман болсын. Елдігіміз мәңгі болсын. Сол достыққа, ізгілікке, қайырымдылыққа бағыштап отырған бүгінгі Рамазан айындағы жасалып жатқан іс-шаралардың барлығы Алладан қайсын дегім келеді. Жастарымыз мейірімді болсын, үлкендеріміз қайырымды болсын, балаларымыз иманды болсын. Мен осындай тілек тілеймін халыққа. Жақсылықта әрқашан мына ұлы даланың ертеңгі иелері осындай салауатты, тәрбиелі, білімді ұстанымдары мол халқына қызмет ететін болсын. Біздің тілегіміз осы ғой қашанда. Ана тілегі ұрпақтың шатаспағанын, қателеспегенін тілейді. Соларды түзу жолдан қателестірмесін. Әмин, рахмет. Міне осы тілектің ең үлкені осы.
ұрпақ аман болсын, жолдары түзу болсын, иманды болсын, салауатты, сабырлы, білімді болсын. Әмин, Алла разы болсын. Ал енді ақсақал, өзіңізде бір тілегіңізді қысқа нұсқа жеткізсеңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Біздің енді аталық басты міндетіміз, парызымыз артарған үлкен ұрпақтарды, жастарымызды дұрыс тәрбие беріп, дұрыс білім алдырып, осы отанымызға, елімізге, халқымызға пайдасы келетін иманды азамат болып тәрбиелеу. Бұл жөнінден де бас мүфтиімізде бір талай өзінің медресе жөнінде айтқан сөздері бар. Иншалла осы қасиетті Рамазан айында жастарымыздың мешітке көптеп келуі, солардың ораза ұстауы, қазір қанша осы мешіттің ішінде итиқатта отыр жастарымыз, соның бәрі қуантарлық жағдай. Жастарымыз көбірек сауап алып, жақсы білім алып, осы ел үшін, халқы үшін қызмет істеп, бақытты өмір сүруге, иманды өмір сүруге тілек білдіреміз. Әмин, Алла разы болсын. Енді Рамазан айында тілеген дұға тілектерді қабылдайды. Баршаңыздың тілектеріңізді Алла тағала қабыл етсін. Қадірмен де телекөрермендер, осымен Орал қаласындағы тікелей эфирімізді аяқтаймыз. Алла қаласа, Ақтөбе қаласында тікелей қосымда жол қанша деп дұға тілейміз. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Кезек Алматы, өздеріңізде. Рахмет, Алтынбек. Мінекі құрметті телекөрермендер, дәл қазір Асылына телеарнасы Арқа мен Атыраудың арасын жалғап, тікелей қосылымға шығып, аузы дуалы ақсақалдарымыздың, ақжаулықты аналарымыздың ақ тілектеріне, лебіздеріне кезек беріп жатқан жайымыз бар. Ал енді бірінші бауырымыздың қойған сұрағын толықтырып жатыр. Ол мына Рамазан айында қонақ күту қалай болады, қалай жүзеге асады дегендей соған жақын сұрақ қойған екен. Енді бұл қонақ күту Рамазан айы болсын, Рамазаннан айынан басқа уақыттар болсын, бұл шариғатымызда үлкен сауап екендігін жаңа біз осында әңгіме қылдық ардақ бауырымызбенен. Мына бұл қонақ күту адамның жүрегіндегі жомарттылыққа, адамның жүрегіндегі кеңпейілділікке шақыратын, адамды сараңдықтан арылтатын амал. Рамазан айындағы кісінің ауыз аштыртуға жасалынған қонағы, ауыз аштырту үшін, болмасам туысқанның арасында қарым-қатынасты жалғау үшін шақырылған қонақ, бұның барлығы шариғатымызда сауап болып жасалынған есептелінген амалдар, бұның барлығына иншалла үлкен сауаптар үміт етілінеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты ғой, кімде кім ораза ұстаған кісіге ауыз аштыртатын болса, оған ораза ұстаушының сауабындай сауап беріледі, бірақ одан ораза ұстаушының сауап кемімейді деген кезде сахабалар не деді? Я Расулалла, біздің әрбіріміздің ораза ұстаушы кісілердің аузын аштыртуға жағдайымыз келмейді ғой. Біз қайтеміз деген кезде, қайсы біреулеріңіз бір құрмаменен, бір ұттам су, бір жұтым сүтпенен ауыз аштыртатын болсаңыздар, оған да сондай сауап беріледі деді. Әрине бұның барлығы қонақ жайлық, жомарттылық қалып келетін пайғамбарымыздың хадистері сауапты амалдар. Иншалла. Жақсы, рахмет. Тағы да бір телефон бар екен, бірден тыңдап алып, әңгімемізді жалғастырайық одан кейін. Ассалаумағалейкум, сіз тікелей эфирдесіз, сұрағыңызды қойыңыз. Өзім өзім ораза ұстаймын. Иә? Ал енді жанымдағы жолдасым кішкене ішеді. Ол енді менің оразам қабыл бола ма, қабыл болмай ма? Жақсы, рахмет, сұрағыңыз түсінікті, рахмет. Қысқаша жауап беріп өзіңіз білесіз, соңғы кездері мынандай сұрақтар көбейіп кеткен. Бұны қысқаша ыңғай келмес айтудың. Өткені мынандай сұрақтар болды. Бір кісі, мен аузымды бекітемін, бірақ намаз оқымаймын, оразам не болады деген сұрақтар болды. Енді бұл кісі айтып отыр, мен аузымды бекітемін, бірақ қасымдағы жолдасым жаңағы арақ ішеді деп атыр. Енді шариғатта былай, намаз өз алдына парыз нәрсе, ораза өз алдына парыз нәрсе. Оның ұстаған оразасы менен тұтқан, ұстаған оразасы мен оқыған намазының бір-біріне ешқандай кедергісі жоқ. Әрине, намазды оқып, аузын бекітетін болса, нұр үстіне нұр болады. Ал енді намаз оқымаған кісілерге ораза ұстасаң, сенің оразаң қабыл болмайды деген шариғат, бұндай шариғат жоқ, ол дұрыс емес. Сол секілді апайымыз да оразасын ұстай берсін. Иншалла, пайғамбарымыздың хадисі бар ғой, мұсылманның қорғаны дұға, құлшылықтың маңызы дұға дейді. Иншалла жолдасының ондай бір жаман әдеттен арылуын Алла тағаладан сұрап, ораза ұстап жүріп, дұға сұрап, Алладан оразасын ұстап үміт ете берсін, иншалла жақсылыққа жеткізеді Құдайдың өзі. Бірақ оразасын ұстай берсін, үзбесін. Жақсы, рахмет. Алла разы болсын. Енді көрерменіміз өз сұрағына тұшымды жауап алған шығар деген ойдамыз. Ардақ аға, мына Рамазан айы әсіресе ауызашар уақыты, бұл ағайынгершілікпен бір қарым-қатынасты арттыратын, жаңағы туған туыстың арасын жақындастыратын бір
уақыт осы айда біз барынша соны қолға аламыз. Осыны сіз өзіңіз қалай сезініп жатсыз? Ағайындарыңызбен осы ауызашарға жиі барып тұратын шығарсыз. Жалпы кімдегі Аллаға және ақырет күніне сенсе, ол қонағын құрметтесін дейді. Және туысқанына құрметтесін дейді. Жалпы сіз ауызашар жасаған кезде қонақ шақырсаңыз, жалпы қонақтың қақысын беріп отырсыз. Ал егер қонаққа ағайын туыс шақырсаңыз, онда екі есе сауап сізге. Бір шетіне туысқанның хақысын беріп жатсыз, бір шетіне қонақ шақырып жатсыз. Ал егер сол ауызашарыңызға жетім жесірге батса, онда тіпті керемет. Сол сияқты жаңа дос кезде досыңыздың хақысын бересіз деген сияқты. Жалпы бүгінгі таңда енді 30 күн ораза болса, 30 күн үйден бір ақ күн ауыз аштым ғой деймін осы уақытқа дейін. Туысқандар шақырып жатыр, ағаларым, достарым деген сияқты. Қазір берекелі мереке шын мәнінде сезініп жатырмыз. Сондықтан жалпы өзімізде шақырдық қаншама қонақтарды, соның ішінде ағайын туыс, мысалы кейде көрмей жүрген туысқандарды көресің, көрмей жүрген достарыңды көресің. Қазір уақыт өте жылдамаға. Ертең барып амандасам, ертең хабарласам десеңіз, бір ай өтіп кетеді, екі ай өтіп кетеді. Мысалы сондықтан қазір Рамазан айында туған туысқандарға барып амандасатын, қонаққа шақыратын, көрісетін, ренжітіп қойса кешіретін деген сияқты сондай бір берекелі мереке. Сондықтан осы қазір тілмен айтсақ үлкен шанс, мүмкіндік беріп тұрды Алла Тағала. Соны пайдалануымыз керек және осыны жасылтар істеуіміз керек. Енді биылғы жыл Аллаға шүкір сондай бір пайдаланып жатыр екенсіз ғой. Егер де осында қаншама күн өтсе, үйіңізде бір рет қана ауыз ашқан болсаңыз, қаншама ағайын бауырларыңыз сізбен бас қосып дегендей жаңағыдай жақсы қарым қатынас орнатып жатқан екен ғой. Жақсы. Тағы да теле көрерменіңіз бар екен. Тікелей эфирден хабарласқан. Сұрағын тыңдап алайық. Телефонға хабарласқан көрерменіміз. Ассалаумағалейкум. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Жақсы. Сұрақ негізінен сұрақ түсінікті ғой аға? Өте орынды сұрақ. Өте керемет сұрақ. Рахмет сұрағыңызға. Бұның мынау адам баласы мұсылман болғаннан кейін, туыс болғаннан кейін, Алланың шынайы құлы болғаннан кейін, оның жүрегінде имандылық болғаннан кейін, имандылықпенен бірге оның жүрегінде кешірімділік болуы керек. Мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтады: сендердің жай кездегі сабыр еткендерің бір сауап, қиындық кезде сабыр еткендерің одан еселенген сауап. Егер біреу сізге зұлымдық жасайтын болса, зұлымдық жасаған кісіні кешіргеніңіз, біреу сізге бір нәрсені бермей қойса, бермей қойған кісіге сіз сұраған беруіңіз, біреу сізбен туыстық, бауырлық, достық қарым қатынасын үзген болса, сол адамға сіз барып туыстық қарым қатынасы жалғауыңыз бұл шариғаттың алдында үлкен сауап болып есептелінеді. Нағыз жаңағы сауап, нағыз имандылықтың шыңы осы нәрсе. Сондықтан енді бұл жалпы мұсылман болған екен, оның дұшпаны мен ойлаймын болмау керек деп ойлаймын. Дұшпаны болмау керек деп ойлаймын. Мына Рамазан айы ренжіскен адамдарменен татуласатын ай, өкпелескен ағайындарменен алажыпты жалғайтын ай, арыздасқан туысқандардың арасындағы араздықты жоятын ай. Сондықтан да бұл жаны дұшпаным еді, анау досым еді деместен, мүмкін болса ондай адамдардың барлығыменен Алла ризалығы үшін, Құдай үшін достасып, ақыретінің амалын мол жасайтын болса, ақырет жаңа қамбасына сауапты түсіретін болса, онда бұл үлкен бір берекелі Рамазан айындағы жасалған ұлы сауапты амалдардың бірі болып есептелінеді. Мен сізге бір оқиғаны айтқым келеді. Мына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның жаңағы жиен екі немересі болған Хасан және Хусейн, оны тарихтан өздеріңіз білесіздер. Осы екі ағайын ренжісіп қалды. Үлкені Хасан, кішісі Хусейн. Сонда ренжісіп қалып, біраз араласпаған екен, інісі ағасына хат жазып жіберді. Ағам менен келіп кешірім сұрасын деп. Сонда әлгі хатты оқыған кезде ағасы, неге оның жасы кіші, ол неге келіп менен бірінші кешірім сұрамайды, неге мен одан барып кешірім сұрау керекпін деген кезде інісіне айтты: аға, мен атамның айтқанын естіп едім, араздасқан адамдардың ішінде ең бірінші барып кешірім сұрайтын болса жәннатқа сол бірінші кіреді деп айтып еді, менен бұрын сіздің жәннатқа сіздің бірінші барғаныңызды мен қалаған едім деп солайынан жауап берген. Сондықтан да бұл жаңағы өткінші дүние, ол дұшпан негізінде жаңағы араздасқан кісілер,
Bunun barlığı dost kaylandıruğa, konakka şakırıp, dost kaylandıruğa bolat. Bol janağı adamın imanının şımına, dengeyine balanslı orındalatın amallar inşallah. Jaqsa, bu körermenimizge düşman dep esepteməngiz, düşman dep esepteb jürgen kişileriniz, sol konağınıza, konakka gelip sizge dost kaylanıp kesin degen tek aytqınız keledi inşallah. Jalpa, bul jerde tağı qosa ketsek, jalpa bir adamda düşman dep kastasa bermek kündörün bir künde on dosuna ayrılması olsun aynalı mümkün değil. Nemese birewde dosum bawrım dep sırında ayta bermek kündörün künde düşmanga aynalı mümkün degen paygambarımızın keremet hadisi bar. Jalpa adamlarda konakka çakırıp sol düşmanım degen adamlarga siylik siylaңыз. Kur'an kitap siylaңыз misalı, nemese bir hadistер siylaңыз, nemese bir kurma beriңiz degen сияқты сөйтіп араны жалғастырып, дұға етіңіз мысалы, сөйтіп айырмасы тосқа айналып кетуге болады. Кезінде пайғамбарымыз мешітте отырған кезде қазір бірінші келген адам жәннатқа кіреді деген екен. Сөйтіп сақалар таң қалады. Сол кісі 3 күн қатардан кіреді. Сонда ол кісіні кейін деп жаңағы Абдуллах ибн Астың баласы, жаңағы Амр ибн Астың баласы тексерген кезде, сол жаңағы кісінің сөзі мен жүрегімде ешқандай мүмін мұсылманға бір жаңа дұшпандығым, кейгі бір ренішім жоқ. Және маған бәрін кешірдім деп жатады екен. Сондықтан біз кешірімді болуымыз керек. Егер де бір мұсылманға, бауырыңа, қазаңға, жүрегіңде бір көңілінде қая, ол менің дұшпаным, досым емес, сыйласпаймын, араз деген сияқты болатын болса, ол да шариғатқа қарсы нәрсе деп ойлаймын мен. Жақсырақ. Жандарбек бауырымыздың бір айтқан өлеңі бар ғой, осындай керемет. Кешіл адам сауаптан кешігеді. Кешірімдер адамдар бір-біріңді кешіргенде Алла да кешіреді дейді. Адам өзі кешірімшіл болатын болса, Алланың кешірімінен үміт етуге болады деген түйін айтады ол өлеңде де. Тағы да бір телекөрерменіңіз бар екен, телефонға хабарласқан. Ассалаумағалейкум, сұрағыңызды қойыңыз. Біз сізді тыңдап отырмыз. Қасиетті қадір түні күні ауылда, үйде ауылда серуеніп, үйде мешітке жете алмағанда үйде қадір түні бізде қасиетті қайырлы болады, қандай дұға тілек береміз сізге болады, сол жайында имамнан сұрасақ. Жақсы, рахмет, Алла разы болсын. Мына қасиетті қадір түні келе жатыр. Бұл мың айдан да қайырлы берекелі түн. Осы біздері көріп отырған мұсылман жамағатты осы түннің берекесіменен құттықтағым келеді иншалла. Бұл ағамыздың сұрағына мына бір хадис арқылы жауап бергім келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламнан риуаят етілген, Муса пайғамбар Алла Тағаладан сұрады дейді. Я Алла, мен сенің рахметіңді қалаймын. Сенің маған рахымды болғандығыңды қалаймын деп еді. Алла Тағала айтты: "Кімде-кім қадір түнінде мұсылмандарға рахымды болатын болса, менің рахметім соған болады" деді. "Уа Алла" деді, "мен сенің мейіріміңді қалаймын. Мен сенің маған деген жақсылығыңды қалаймын" деп еді. "Кімде-кім қасиетті қадір түнінде мұсылман адамның басын сипайтын болса, сол адамға мен мейірімді боламын" деді. "Уа Алла" деді, "мен сенің қияметте Сирот көпірінен тезікте өтіп кетуіңді қалаймын" деді. "Кімде-кім қасиетті қадір түнінде садақа беретін болса, менің әлгі сен сұраған нәрсені беруім сол кісіге болады" деді. "Уа" деді Алла деді, "мен сені" деді, "қиямет күнінде жәннатыңның ішінде отырып, өзендері ағатын жәннаттың төрінде отырғым келеді" деп еді. "Кімде-кім қасиетті Рамазан қадір түнінде Алла Тағаланы ұлықтап зікір айтатын болса, бұл сол нәрсеге болады" деді. Сондықтан да бұл қадір түні жаңағы құлшылықпенен өткізетін, ізгі қайырлы амалдарменен өткізетін, сауап болатын игі нәрселерге адам мұрындық болатұғын, осындай бір кейін пайғамбарымыздың хадисіндегі айтылған сауапты амалдарға үлесін қосып, соны жасау арқылы күтіп алатын түн. Бұл жаңағы ұйықтамау керек екетіп, бір бауырларымыз тек ұйықтамай отырады. Жоқ, ол құлшылықта болыңыз, ізгі дұғада болыңыз, қайырлы амалда болыңыз. Иә, амалда болыңыз. Өзіңіздің отбасыңыздың амандығын, ел жұртымыздың, патшамыздың, дінбасымыздың амандығын тілеуменен болыңыз. Осындай қайырлы амалдарменен, кедейдің басын сипауменен болыңыз. Сонда осындай амалдардың себебіменен иншалла қадір түннің берекесіне сізде несібелі боласыз иншалла. Жақсы. Енді жаңа көрерменге қысқа жағына иә, жоқ деген сияқты бір жауабыңызды айттыңыз. Бұл кісі үйінде алысқа мешітке бара алмайды, үйінде отырып туған туысының басын қосып. Әрине болады. Әрине болады. Енді мүмкіндік болса мешітке барса, ол да жақсы. Үйінде болса, ол да болады. Оның ешқандай шариғатта сөкеттігі жоқ. Жақсы, рахмет, Алла разы болсын. Әттең ай, уақытымыз өте тығыз. Ардағаға айтар ойыңыз, қосар пікіріңіз болса, кезек өзіңізде. Бабаларымыз да құрақ ұшып қонақтарын қарсы алған. Сондықтан қонақ келсе, құт бірге келеді жалпы. Әйелің
қабағын түйіп келінсе дейді, шай құйып беруге ерінсе, олдың ұрысқа сай болса, келінің керіске сай болса, қызың сумаңқай болса, сол үйдің берекесі кетеді дейді. Алла сақтасын одан. Сондықтан жаңағы әйеліміздің қабағы ашық, қонағымызға кең пейілмен қарсылатын болсақ, Алла тағала жалпы сол қонақтың әрбір келген қадамына, оның ішкен асына сауап жазар сөзсіз. Сондықтан көңіліміздегі жомарттығымызды әрі қарай асырып, қонағымызды құрметтейтін ізгі халықтардан болайық. Алла тағала осы қасиетті Рамазан айын мүбәрәк қылсын. Алла тағала осы қазақ халқында барлық ораза ұстаған пенделердің тағдырын жәннатқа шешсін дегім келеді. Әрқашанда біз бұл қонақ күту деген адамның пейіліне тоқталатын дүние екен. Адамның жаңағымыз жақсы айтты. Жомарттылығы. Yeah. Асқаныңнан емес, асқаныңа ризамын деген сияқты. Сондай халық болуымыз керек біз. Әрине, Аллаға шүкір. Мінекей, біздің де уақытымыз өз мәресіне жетті. Сіздерге Алла разы болсын дейміз. Мінекей, көз ашып жұмғанша қасиетті Рамазан айының соңғы 10 күндік өтіп бара жатыр. Бұл 10 күнде де бұл жылымыздың әр ауызашар сайын, әр Рамазанның әр беті жабылып жатыр. Алла дұға тілектерімізді қабыл етсін деп тілейміз. Рахмет сіздерге. Мінекей, біздің мына Асыларна телеарнасының қонақ сыйы бар еді, қонақтарға беретін. Сіздер қабыл алыңыздар, мінекей. Тамаша сыйы. Алла разы болсын. Отыра тұрыңыздар, отыра тұрыңыздар. Құрметті телекөрермендер, біз мінекей тікелей эфирімізді аяқтаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз қонақ келсе, құт келер деген тақырыпта болды. Ағаларымыз жақсы ой айтты, жақсы пікір айтты. Біз де риза болдық. Құрметті телекөрермендер, біздің жанымыз, біздің рухымыз рухани құндылыққа, ізгілікке, тазалыққа қандай құмар болса, біздің денсаулығымыз да таза ауаға сондай мұқтаж екен. Құрметті телекөрермендер, мына менің қолымдағы зат, бұл X-Power деп аталатын құты, бұның ішінде таза ауа толтырылған. Бұны пайдалансаңыз, тынысыңыз кеңіп, мынандай қапырық ыстықта басыңыздың айналғаны басылып, деніңіз, деміңіз дұрысталып қалады. Ал бұның түнде адамның ұйқысына жақсы әсер етеді, күндіз сергек жүруіңізге пайдасы тиеді. Ең бастысы денсаулыққа пайдалы. Егер қажет десеңіздер, төмендегі телефон нөмірлеріне хабарласып, тапсырыс берулеріңізге болады. Рахмет, құрметті қонақтар. Алла разы болсын. Біз сіздерге осы Рамазан айында тілеген дұға тілектеріңізді қабыл болуын тілейміз. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Амин иншалла. Аман сау болайық, құрметті көрермендер. Келесі кездескенше жақсылықта жүздесейік.